Серик Ахметов пен тағы 4 экс-шенеуніктен үкіметке келтірген шығынды қайтаруды талап еткен. Қарағанды қаласы әкімінің арызы сотта қайта қаралды. Апелляциялық шағым түсірген бұрынғы премьер-министр бүгін бұл істі қарауды тоқтатуды сұрады. Өйткені сотқа қатыспаған 5 айыпталушының қорғаушылары сотқа арыз түсірген Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіровті тиісті емес жауапкер деп санайды. Сотқа келтірілген дәлелдері де жеткіліксіз дейді. Сондықтан үкіметке келтірілген шығын ретінде 17 миллион теңгені өндіруді сұраған қала басшысының арызын қанағаттандырмай, алғашқы сот үкімін өзгертуді сұрайды. Жарық шамдарын екесеге қымбат орнатып, үкіметке залал келтірді деп бұрынғы премьер-министр Серік Ахметовтен 202 миллион теңге өндірілуі тиіс болған. Сот шығын көлемін 148 миллионнан 17 миллион теңгеге дейін қысқартқан еді. Айта кетейік, экс-премьер Серік Ахметов рақымшылыққа ілігіп, жазасы 10-нан 8 жылға қысқарған болатын. Бұрынғы шенеуніктің өтелмеген әлі 4,5 жылы қалды. Таким образом, в связи с чем суд... Соттың айыпталушыдан 17 миллион 310 теңге өндіру туралы шешім қабылдауы заңға қайшы. Өйткені арызданушы Серік Ахметовтың үкіметке шынымен де залал келтіргенін растайтын бірде-бір құжат әкелмеген. Ал бізде 5 айыпталушының бұл іске қатысы жоғын дәлелдейтін қағаздар бар.